Мен тағы да бір сделка ашып жіберейін. Оқу керек. Көптеген кітаптар бар трейдинг туралы және де ұстаздар бар оны үйрететін. Сендерге тек менің курсым қазір барлығы тегін. Өздерің білесіңдер, менің оқушыларым қазіргі уақытта өте көп. Кіріп сауда жасап менімен бірге және де менің сигналдарымды алып, қайталап отырып, табыс тапсаңдар да сендер болады. Одан ештеңе уайымдаудың қажеті жоқ. Біз ештеңені жасырмаймыз. Бізде минус болса, минусты основной каналда айтамыз, плюс болса, плюсті да айтамыз. Оқушыларымыздың нәтижесін және де опытын біз жасырмай, барлығына көрсетіп, айтып отырамыз. Қазір бізде уже екінші плюсіміз шықты деп айтуға болады. Вот, 92 000, 42 000 теңге қалтамызға плюсқа кетті. Так что, ағайындар, бұл жердегі анализдің барлығын мен Телеграм парақшама салып қоятын боламын.